алғашқы иман келтіргендер Уарақа ибн Науфал, ол пайғамбарлықты мойындаған адам. Одан кейінгісі Хадиша анамыз бірінші болып иман келтірген адам. Бірінші болып өз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды азанда кешке Жибрейіл амин келіп Меккенің сыртына алып кететінде жерді шұқып су шығарып дәрет алатын. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху одан көріп дәрет алатында келіп дәрет алуды бірінші болып үйренген Хадиша анамыз. Құранды бірінші болып жаттап тапсырған Хадиша анамыз. Намазды бірінші болып пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға адам баласының ішінде намазды ұйыған адам, намазға ұйыған адам бірінші ол Хадиша анамыз. Екінші иман келтірген адам ол Али радиаллаху анху. Біреулер Абу Бакр деп айтады, радиаллаху анху, біреулер Али деп айтады. Бірақ Али радиаллаху анху ол кезде 10 жасында пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам үйінде күн көріп жүрген болатын. Абу Бакр радиаллаху анху сапарда еді. Бір күні Али радиаллаху анху үйге кірген кезінде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның намаз оқып тұрғанын, артында Хадиша анамыздың үйіп тұрғанын. Азанғы кешкі екі намазды пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға Жибрейіл амин үйретіп кеткен. Таңмен асыр оқылатын, Сонда келіп қарап тұрады да. Ана кісілер болғаннан кейін, Мұхаммед, сендер не істеп жатсыңдар дейді саласы. Сонда не дейді? Қара жігіттер, 10 жасар бала қандай үлкен адам секілді ойлайтын болғанда, мен Алланың елшісімін, біз осы намазға бұйырылғанбыз. Али, саған да насихат айтамын. Ла илаха иллалла, Мұхаммад Расулулла деп сен де иман келтір дейді. Қарасай, біздің балдарға қазір айтсақ, ла илаха иллалла дейді, кетеді жүре береді, не айтқанды білмейді ғой. Сонда ол не дейді? Али, үйдегілер оны түсінбейді ғой дейді. Үйдегілер оны түсінбейді ғой дейді. Қарасай, анау баланың ойлап тұрғанын көрдің ба? Сөйтіп кетіп қалады да, таңға дейін ойланды дейді. Неге? Мына айтып тұрған нәрсе ерекше нәрсе да, бірақ ол пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірде бір рет өтірік айтқанын көрмегенді ол. Ол өтірік айтуы мүмкін емес деп білетті ол. Сөйтіп азанда келіп айтады: Мұхаммед, кеше сен қандай сөздер айтып едің дейді. Иман келтіру үшін не сөз айтуым керек еді дейді. Ла илаха иллалла, Мұхаммад Расулулла дейді. Соны айтады да иман келтіреді. Али радиаллаху анху екінші иман келтірген адам. Үшінші иман келтірген адам кім еді? Зайд ибн Хариса деп айтады. Зайд ибн Хариса өзі өмірде, өзі жалпы Құранда жалғыз сахабаның аты бар. Зайд ибн Хариса радиаллаху анху. Оқиғасын айта салайын ба? Сонымен сағат 10 болып жатыр екен. Өздеріңде кете алмай отқан жерсіңдер. Осының оқиғасын айта салайық та, сөйтіп сабыржан дәрет алып келсе, сөйтіп намаз оқиға. Зайд ибн Хариса Құранда аты аталған жалғыз сахаба. Оның анасы, әкесі Хариса ибн Шурахбил деген кісі болған. Кәлб руынан, анасы Сууда бинт Саалаба деген тай. Атымтай Жомарт деген білесіздер ма? Негіз Атымтай Жомарт деген біз қазақ қылып ала береміз ғой, Осы жерде бір оқиғадан оқиға шыға береді да, Нұрлан айтпайын десең тағы болмайды. Атымтай Жомарт деп қазақша бұл негізі сол кездегі сол Зайд ибн Харисаның туысқандар, нағашылар жағынан болған Хатим әт-Тайи деген адам болған. Соның аты. Ал бізде ана кейбір әртістер айтып тұр ғой. Не дейді? Лайла мен Мәжнүн деп жүрген бар ғой анау. Лайла мен Мәжнүн екі ғашық деп жүргенше, негізі екеуі екі адам емес бұл. Екеуі бір адам. Исламға дейін өмір сүрген, ислам сол араб әлемінде, араб жазирасында өмір сүрген Имрун Қайс деген адам болған. Аты Имрун Қайс. Өзі ғашықтық білесіздер ме? Адам тентек қылады ғой, Адамды есінен тандырады деген бар ғой, Адам жындық қояды деген. Анау соншалықты анау Лайла деген қызға ғашық болғанда, Лайка деген ит көрсеше, Лайка, сенің атың Лайланікіне ұқсайды екен. Анау сол жақтан жел тұрса, желдер. Сондай бар ғой бізде де ақындар. Кішкене арқасы тоққыз өлең айта беретін. Желдер, Лайланың үйінен келе жатсыңдар ма? Лайланы көрдіңдер ма? Хабар бар ма? Иісін ала келмедіңдер ма? Деген сияқты. Анау сонда не деген? Мәжнун деген арабтарда жын тиген адам. Джин деген сөзден шығады. Түбірі. Мәжнун деген нәрсе, жынды деген сөз ғой. Бұны не дейді? Лайла Имрун Қайс, Лайла Мәжнун деген. Лайлаға жынды болған Имрун Қайс дейді. Оны біздіңкілер Лайла мен Мәжнун деп қазаққа ұрып жүрміз ғой. Сол секілді
Тай деген рудан болған. Бұл Хариса ибн Шурахбил деген, бұл Зайд ибн Харисаның әкесі. Анасы жаңа Сода бин Салаба деді қоя, нағашы жаңағы нағашыларының ауылына барып қайтып келе жатқан кезде бұл бала күнде Қайын деген тайпа болған. Сол тайпаның қарақшылары бұны ұрлап алады да, қараңыз қандай заман болғанда, баланы анасының қолынан тартып алып кетіп, надандық қой енді. Указ деген кәдімгі құл сататын, Қарабұлақта базар бар ғой, мал сататын. Тура сол секілді құл сататын Указ деген машһур базар болған. Көптер танитынше, кәдімгі құлды барасын көресің, біреуге билейтін құл керек, біреуге сүрте тазалайтын, біреуге сыпыратын, біреуге жер қопаратын, біреуге күштісі керек, біреуге сұлуы керек деген секілді, әр құнда кәдімгі құлдар тұратын, адамдар таңдап алатын да. Сол кезде Зайд ибн Харисаны сол құлға, сол жерге апарып сатып жібереді. Оны Хадиша анамыздың ағасы Хаким ибн Хизам деген кісі 400 дирхамға сатып алады. 400 дирхамға сатып алады да, келеді да, Хадиша анамызға подарок етіп жібере салады ғой. Қара сен, адам мүлк секілді болған да, мүлк секілді болған. Сөйтеді да, о кезде Хадиша анамыздың жанында кім бар еді? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мен Зайд ибн Хариса екеуі бауырласады ғой. Содан бұның елінен жаңағы Тай руынан адамдар келеді да, қажылық науқанында Қағбаның жанында Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бірге Зайд ибн Харисаны көреді ғой. Сөйтеді да, ала алмайды, өйткені ол құл қылып сатып алған өзінің жеке мүлкі. Барып әкесі Хариса ибн Шурахбилге барып айтады, сенің балаңды Меккеде Қағбаның жанында Мұхаммед деген саллаллаху алейхи вассалам кісінің жанында көрдік дейді. Ол қайнысын, әйелінің Суба бин Салабаның інісін алады да, мүлкін сатып, бүкіл мүлкін жинап, қарызға ақша жинап келеді ғой. Келіп баласын тауып құшақтап, бала мен қайткен күнде де мен сені сатып алып қайтамын десе, әке мен бармаймын дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, мен сатпаймын бұны дейді. Зайд ибн Харис, Зайд, егер сен кетем десең айт, мен сені тегін азат етем. Қалам десең өзің біл дейді да. Қайтпаймын дейді. Сонда әкесі айтады, сені біреу қорқытып қойған ба десе, жоқ. Мен мынау адамнан болашақта бір үлкен адамды көріп тұрмын дейді, үлкен іс көріп тұрмын дейді. Мынау жай адам емес дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Зайд ибн Хариса адам танығанда. Сол Зайд ибн Хариса қалады. Сол кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір төбеге шығып не дейді? Зайд ибн Хариса бүгіннен бастап менің мирас алатындай балам Зайд ибн Мұхаммед деп айтады. Кейін Алла Тағала Құран, кейін ислам келгеннен кейін әркім өз тегімен аталсын деп осы Зайдке қатысты аят түседі. Бұл Зайд ибн Хариса 3000 әскермен 200 000 әскерге қарсы империяда, Рим империясына қарсы соғыста Урдундағы Маан деген жерде, Урдундағы Маан деген жерде қайтыс болады. Сонда қалай қайтыс болған десе, бұл туды ұстап тұрады ғой. Сонда оны барып найзалап өлтірген. Ол ту құлағаннан кейін тағы бір сахаба алады, оны кескілеп өлтіреді. Одан кейін Джафар ибн Абу Талиб алады туды. Сол кезде оның да өмірі андай қызық аяқталады да. Қолын шауып тастайды. Бір қолын шауып тастайды ғой. Сонда жаңағы туды екінші қолмен ұстайды дейді ғой. Екінші қолын шауып тастаған кезде туды кеудесімен ұстайды тістеп. Сонда былай жарып тастаған ғой. Бізден жаққа қалай соғысқа бармай ақ қой Қайбек. Бір жеріміз жаңағы фыққа бір тиіп кетсе, бұрылып маңды ұстайын деп тұр, қыдырыс па керем. Қатын деген бағат өліп кетсем деп. Қайтпаған ғой, туды құлатпаған ғой. Сөйтіп туды одан кейін келіп кім ұстайды? Халид ибн Валид радиаллаху анху ұстайды. Содан кейін Пайғамбар саллаллаху ту енді құламайды дейді. Өзі Халид ибн Валид радиаллаху анху 100 соғысқа қатысқан, басқарып. 100-0 жеңілмеген. 50-інде жекпе-жекке шыққан, 50-0 кәдімгі үлкен соғыстарда жекпе-жекке 50 рет шығып, 50-інде де жеңген адам ғой ол ше. Сол Зайд ибн Хариса Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен өзі не дейді? Меккедегі сіз үшін ең ауыр күн қай күн деген кезде Ухуд күні дейді. Ухуд соғысы болған күн. Мединадағы. Меккедегі ең ауыр күн қай күн десе Таиф оқиғасы болған күн дейді. Сол Таифқа Зайд ибн Хариса радиаллаху анху Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бірге барған адам. Өйткені Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қасына кімді ертеді?
сенімді, жақсы көретін адам не етеді?